Ассаламу алейкум, қадірмен дағайын. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид Сурды, отырмада Айгүл Жұмаш қызы. Биыл облыста ауыл шаруашылығы дақылдары 966 000 гектар жерге себілмек. Бұл өткен жылғы егістік алқабымен салыстырғанда 5 000 гектарға арты. Басым бағыт қант қызылшасына түсірілмек. Тәтті түбір 16-та 1 000 гектар алқапқа егіліп, одан 644 000 тонна өнім алу жоспарланып отыр. Бұл былтырғымен салыстырғанда 2 000-ға артық. Облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіровпен өткен жиында айтылды. Басқосуда ол ауыл шаруашылығы өндірісі төмендеуі байқалған Алакөл, Кеген, Қарасай, Жамбыл аудандары мен Талдықорған қаласы басшылығына қатаң ескерту жасады. Өйткені бұл аймақтардың облыстағы сала көрсеткішінің 26% үлесін ғана құрап отыр. Аймақ әкімдері бұл кемшілікті 2 айда ретке келтіретінін жеткізді. Сонымен қатар Серікжан Бескемпіров өңірде шағын шаруашылықтарды дамытуды тапсырды. Әсіресе ауыл аймақта. Осыған орай отырыста жерді қолдан суаруға арналған пилоттық жоба таныстырылды. Ол тұрғындарға егіншілікпен айналысуға жеміс-жидектерді үй жайында өсіруге бағытталған. Сейчас у нас вот программа есть. Израильдік бағдарламаны ұсынып отырмыз. Пилоттық жобаны Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы арқылы қаржыландырылатын боламыз. Алда аймақтардағы үй шаруашылығымен айналысатындарға енгізіп көреміз. Жақсы жұмыс істесе, 10 сотыдан 1 миллион теңгеге дейін өнім ала алады. Халық өзін өзі қамтамасыз ететін болады. Алматы облысы ауыл шаруашылық көрсеткіші жағынан республика бойынша бірінші орында. Бұған жер көлемі де жыл сайын өндірілетін өнім көлемі де арқау. Мәселен, 2019 жылы аграрлық сала бойынша өндірілген өнім 852 миллиард теңгеге жеткен. Дихандар бұл көрсеткішті биыл 1 триллионға жеткізбек ниетте. Жалпы несібесін жерден іздеген ағайын егіс алқаптарын жылдан жылға ұлғайтуда. Себебі бұл өңір түгін тартсаң май шығатын құнарлы мекен. Қазірдің өзінде аймақта көктемгі егістік жұмыстарда қызу дайындық басталды. Дихандардың еңбегі Елдана Сәрсенбаеваның бейне материалында. Ембеккерлер үшін тағы да бір жауапты кезең басталды. Кербұлақ ауданындағы Қызылшоқы шаруашылығы техникаларын сайлап, көктемгі дала жұмысына білек сыбана кірісіп кеткен. Дихандар бір апта бұрын жер жыртып, қазір мал азығы арпа дән себу жұмыстарын бастады. Шаруашылық биыл өнімді молынан аламыз деп отыр. Себебі көктемнің ерте келуі мен жаңбырлы болуы қашанда шаруаларға жайлы. Оның үстіне биыл қыста қар аз, аяз құрғақ, ылғал кем болды дейді. Нәтижесінде дала жұмыстары ерте басталды. Жалпы Қызылшоқы шаруашылығы Сарыбастау мен Қоғалы ауылдық жерлердегі 6 000 гектар жерді игеріп, күздік бидай мен арпа мал азығын дайындап, ел игілігі үшін еңбек етуде. Қожалық биыл 4 000 гектар алқапқа элиталық, яғни Ресей елінен әкелінген вакуол арпа тұқымын өсіреді. Ал Қоғалы ауылындағы 2 000 гектар жерге былтыр күздік бидай дақылы себілген. Шаруашылық басшысы алдан бекейіп, егістік алқабын 10 000 гектарға ұлғайтпақ. Ол үшін қажетті техника дайын. Әлі де қажеттілік бар дейді. Жұмыс орнын ашып отырмыз, жоспарлап отырмыз, 52 адам жұмыс жасап отыр. Әлде де жұмысшылар керек, қажет. Бірінші осы механизаторлар керек. Мал шаруашылығына малшылар да керек, токерлар, сварщиктер. 10-12 гектарға жоспарлайтын болсақ, жұмыс орнын 80-100 адамға дейін жеткіземіз деп жоспарлап отырмыз. Әлде де қазір бізде 50-60 адам жұмыс істеп отырмыз, әлі 30-40 адамға жұмыс орнын ашамыз деген жоспарымыз бар. Бұл шаруа қожалықта дайын өнімді жинап сақтайтын қоймада бар. Мұнда Ресей елінен әкелінген 600 000 тонна элиталық вакуола мал азығы сақтаулы. Техникалар арпа дәнін залалсыздандырып, зиянкестерге қарсы дәрі шашады. Жалпы бұл мал азығы тек ауданды ғана қамтамасыз етеді. Ауданда 112 000 гектар егістік алқабы бар. Оның ішінде 92 760 гектары дәнді дақылдар. Күзде 26 000 гектар күздік бидай себілген. Аудан бойынша 5 200 дана осы егістік жұмыстарына керекті техникалар жұмылдырылған. 10 200 тонна тұқымымыз дайын. 2 500 тонна арзандатылған жанар жағармайымыз алынды.
Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрі 2020 жылы ауыл шаруашылығы дақылдарын 22,5 миллион гектар жерге егуді жоспарлап отыр. Бұл көрсеткіш өткен жылғы деңгейден 240 мыңға артық. Шалпы биыл елімізде майлы дақылдар, жемшөп, көкөніс бақша дақылдары мен картоптың алқабы ұлғайтылмақ. Ал Алматы облысында қант қызылшасы, жүгері, мал азығы мен көкөніс дақылдарына басымдық берілмек. Жүгері. Жалпы оның көлемі 83 мың гектарды құрайды. Былтыр 81 мың 700 гектар болған. Сол сияқты қант қызылшасы біздің басым дақылдардан біреу. Биыл біздің жоспарымыз сәйкес 16 100 гектарды жоспарлап отырмыз. Былтыр сіздер жақсы білесіздер, біз осы дақылдан 14 мың гектарды сепкен. 4-5 жыл болды, біз дүниежүзі жоғары сапалы тұқымдармен қамтамасыз етіп отырмыз шаруашылықтарға. Биыл Германия, Дания мемлекеттерден біздің тұқымдар мына СПК жұтсу арқылы бізге жеткізіп, келесі аптаның ортасына таратуы бастаймыз. Жалпы жетісулық шаруалар көктемгі дала жұмыстарына толыққанды дайын. Қолда бар 36 мыңнан астам техника сақадай сай дейді мамандар. Ал энергетика министрлігі егін егу жұмыстарын жүргізу үшін биыл 19 мың тонна жанар жағармаймен қамтамасыз етеді. Жалпы наурыз айына бөлінген 5400 тонна жанармайдың бүгінде 2300 тоннасы облыстағы 6 станцияға жеткізіліп, тарату жұмыстары басталған. Елдана Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Майбай Босынып, жетісу телеарнасы. Әлемді әбігерге салған аты жаман вирус көп мемлекеттің қарым-қатынасын үзіп, экономикасына кері әсерін тигізуде. Осы ретте елімізде мұнай бағасы құлдырап, соның салдарынан доллар бағасы күрт өсті. Қазір елімізде 1 долларды теңгеге шаққанда 400 теңгеден асып тұр. Жалпы ақш валютасының өсуі елімізге қандай әсерін тигізбек? Тілшіміз Мадина Берқызы тарқатсын. Елімізде осы апта басталғалы айырбастау пункттерінде ұзын сонар кезек болды. Халық ақшаларын долларға, кейін шетел валютасын теңгеге ауыстырып әбігерге түсті. Бұрын елімізде бір ақш валютасы 300 теңгеден аса көлемде болса, бүгінде орта есеппен 400-ден асып отыр. Доллардың өсуіне негізгі себеп мұнай бағасының құлдырауы дейді мамандар. Бұл ретте халықаралық ОПЕК ұйымының мүшелері Венада бас қосты. Жиында мұнай бағасының қымбаттауына жол бермес үшін өндірісті азайту жағын талқылаған, бірақ кездесуде тараптар келісе алмады. Кремль ОПЕК ұсынысын қолдамады. Осыдан кейін Сауд Арабиясы баға соғысын бастап, Азия үшін мұнай бағасын бареліне 3-4 долларға, ақш үшін 7 долларға дейін түсіріп жіберді. Бүгінде Брент маркалы мұнай бареліне 36 долларға дейін түсіп кеткен. Мұнай бағасы түсіп, доллардың өсуіне халық алаңдады. Ақш валютасының өсуі еліміздегі азық-түлік және тағы да басқа тауарлардың қымбаттауына әкеледі деп дабыл қағуда. Нефтің бағасы түсіп, соған байланысты деп айтады, қай білмеймін. Ұн қымбаттайды, азық-түлік, майлар қымбаттайды, шай деген, қажетті деген азық-түлік. Мен өзім аяқ киім сатамын қазір. Аяқ киімді долларға аламыз. Доллармен сатамыз. Сонда халыққа болған. Ал бұл бойынша елдің ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов пікір білдірді. Айтуынша, валюта бағамының өзгеруі азық-түлік бағасына алаңдаудың қажеті жоқ. Тек шетелден тасымалданатын техника, электронды тауарлар мен дәрі-дәрмек құнына әсер ететінін жоққа шығармайды. Факторы, конечно же, могут влиять на азық-түлік тауарларының басым бөлігі отандық елімізде өндіріледі, жергілікті ресурстармен байланысты. Сондықтан теңгеге шаққанда доллар бағамының өзгеруі нәтижесінде өзгерістер болмауы тиіс. Бұлардың бағасына әрине басқа факторлар әсер етуі мүмкін. Маусымдылығы, тауарлық кедергілер, бәсекелестіктің болмауы, сөз байласу. Бірақ ішкі ресурстардан өндірілетін өнімдер ресурстар бойынша сыртқы бағаммен доллар бағамының ықпалы шектеулі. Бірақ бізде дағдарысқа қарсы жоспарымыз бар. Қазір республикада ақш валютасы 402-406 теңге аралығында сатылып алынып саудалануда. Апта басында елордада доллар таусылды деген ақпаратты үкімет жоққа шығарды. Бағам тұрақталғанша айырбастау пункттерінде долларды тек сатып алды. Қайта сатқан жоқ болатын. Қазір жағдай тұрақты. Дегенмен әлі қандай өзгеріс болатынын білмейміз дейді мамандар. Осы ретте ақша айырбастау пункттегілер тұрғындарды ақшаларын түбегейлі толық долларға ауыстырмауға кеңес береді.
12-сінен бастап қана доллар бағасы 396-дан 406-ға дейін көтерілді. Келушілер бар. Енді бұл бағам сақталама жоқ па, оған нақты кепіл жоқ. Сондықтан тұрғындар қаражаттарын жартылай теңгеге жартысын доллармен сақтағаны дұрыс. Сонда ғана ұтылмайды. Экономикалық өзгерістерге сәйкес мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев тапсырмасымен премьер-министрдің тікелей басшылығымен шұғыл әрекет ету штабы құрылды. Дағдарысқа қарсы іс-қимылдар жоспар әзірленіп жатыр. Президент әсіресе халықты жұмыспен қамту мәселесіне баса назар аударуды міндеттеді. Валюта бағамының тұрақсыздығынан шағын және орта кәсіпорындар зардап шекпеу керектігін ескертті. Бұл бойынша қазір тиісті жұмыстар жүргізілуде. Мадина Берікқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Анаға құрмет баршаға міндет. Ұлыстың ұлы күні қарсаңында Талдықорғандық 14 батыр анаға құрмет көрсетілді. Қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов көп балалы дүниеге келген жандармен кездесіп, арнайы төсбелгілерін табыс етті. Яғни шаһардағы 6 анаға алтын алқа, 9 келіншектің кеудесіне күміс алқа тағылды. Басқосуда қала басшысы алтын құрсақ батыр аналарға ізгі тілек толы құттықтау сезімін арнады. Әбдірайымов бір қолымен бесікті, екінші қолымен әлемді тербеген асыл жандар әрқашан құрмет пен қамқорлыққа лайық екенін атап өтті. Шара шаһар өнерпаздарының шағын концерттік бағдарламасымен жалғасты. Айта кетейік, қалада 4066 көп балалы ана бар. Оның 730-ы алтын алқа, 770-і күміс алқа иесі. Менің 7 балам бар, әзір қолымда 4 балам бар. Балаларымның көптігі маған ауыртпалық болып тұрған жоқ. Қайта өте қуанышты, көптеген анадарға айтарым. Әрқандай уақытта қорғанбай, қорықпай, алға қарай ілгерлеп, ұрпақты көбейту керек. Алла ұрпаққа өз несімен несібесін береді. Өмірге ұлап келген, қыз алып келген аналарымызды біз құрметтеу керекпіз. Сондықтан өткен мынау 8-ші Наурыз аналар күнімен құттықтаймыз. Ұзақ ғұмыр сұрсын, аналарымыз өмізге ұл қыз алып келе берсе, немересінің, шөбересінің қызығын көрсін. Аналарымыз, құрметті аналарымыз аман. Бүгін 14-ші Наурыз елімізде көрісу күні. Бабадан келе жатқан осынау байырғы мейрамның халқымыз үшін құны жоғары. Дәл осы күні сыйластығы жарасып, ғұмыр кешіп келе жатқан дос жаран, көрші көлең бір-бірімен қуанышып, өзара татулықтары нығая түседі. Қытымыр қыстан аман шығып, шуақты көктемге жеткен көпшілік өкпе реніштерін кешіріп, амандық саулық тілеседі. Қазіргі елдегі жағдайға байланысты мемлекет басшысы тапсырмасымен үлкен іс-шаралар, жиындар тоқтатылған. Осыған байланысты көрісу күні кең көлемде атап өтілмеді. Десе де салтты берік ұстанған халқымыз ауыл аймақ жұртшылығы мерекенің ырымын жасап жатыр. Абай Құнанбайұлы адамзаттағы ізгілікті ойлардың барлығын жинақтап, қазақ халқына жеткізуге талпынған тұлға, сол парасатымен дараланады. Абай өз өлеңдерімен қара сөздерінде шығыс және антикалық әдебиеттегі ежелгі дәуір ғұнамаларының еңбектерін сүзіп, қазақ санасына бейімдеп берді. Олардың бірі Ксенофонт. Ксенофонт біздің заманымызға дейінгі 430-354 жылдар аралығында өмір сүрген ежелгі грек тарихшысы, жазушы әрі ойшыл. Оның 7 томдық грек тарихы Спарта мемлекетінің құрылымы, экономика сынды еңбектері бар. Ол Сократ шәкірттерінің бірі. Еске салайық, негізінен Сократ қолжазбалары мүлде сақталмаған. Алайда оның ой еңбектері Ксенофонт арқылы грек әдебиетіне жетті, ал қазақтың әдеби мұрасына Абай арқылы қосылды. Ксенофонт деген ол философ болған, ертеде грек заманында. Мынау умственное развитие в Европе деген оқулық Абайдың қолына түскен. Грек философтары, барлық адамзаттың белгілі философтарының бәрі жазылған, соны оқыған.
Абай тек қана оқып қойған жоқ, қазақтың ой-санасына түсінікті етіп туынды жазады. Ксенофонттың Сократ туралы естеліктерінің 4-ші тарауы Құдайдың адамға қарым-қатынасы туралы Аристодеммен әңгіме деп аталды. Ал Абай 27-ші сөзін аталған шығармаға негіздеді, яғни Сократ хакім сөзі деді. Қос ойшылдың да еңбегін салыстырар болсақ, ұқсастықтар мен өзгешеліктердің де бар екенін аңғаруға болады. Мәселен, екі автордың да ойы ортақ, негізгі бағыты бір болды, яғни Құдай мен адамның қарым-қатынасы. Абайдың қара сөздеріндегі айтылған мәселелердің сол оқулықтан оқыс алған. Бірақ Абай философия туралы сөздерді байқап-байқап алған. Байқап алатыны оқысы философия дегенді мойындамаған. Философия деген Абайдың түсіндігінде бұл дінсіздердің ой санасы. Мәселен, Ксенофонттың естеліктерінде Сократ пен Аристодем арасындағы әңгіме былай жазылған. Құдайдың бар екендігіне күмәнданасың, сондықтан да оны шын ықылас пен қошеметтемейсің деп Сократ Аристодемге реніш білдіреді. Оған Аристодем: Сократ, мен бір жаратушымның барын мойындаймын, бірақ ол менің ұлықтауымнан да биік. Абай осы жауапты, ол Құдайдың ұлықтығына үнкәрім жоқ, бірақ сондай ұлық Құдай менің құлшылығыма неғылып мұқтаж болады деп Аристодемнің жауабын кесімдірек түйеді. Абай Сократ танымын Хауаси Хамса, Тахих сынды сөздерді қолданып, мұсылманға, оның ішінде қазаққа түсініктетіп жазады, тереңдетеді. Хауаси Хамса сөзі ақыл мен тану керектігін айтады. Құдай жолында соқыр сенім болмайтынын, оны ақыл пайыммен түсіну керектігін білдіреді. Абай 27 және 28-ші сөздерінде, әсіресе дін мен мораль жөнінде ерекше мән беріп айтқан. 27-ші сөзінде Сократ пен Аристодемнің арасындағы сұхбатқа құрылса, 28-ші сөзінде Құдайдың адамға қарым-қатынасы туралы пікірмен келіспейтіндігін айтады. Себебі адамды Алла жаратты, бірақ адам өмірде сол адамның өмірдегі әрбір ісіне Құдай жауапты емес. Себебі саған ақыл берді, ой берді, саны берді, соны пайдалану адамның өз еркінде. Бұның барлығына адам ақылмен, өзінің ғибадатымен, иманымен сеніп түсінсе, сол жөн болады дейді. Жиырма жетінші қара сөзінде Абай хәкім: жә, пайдалы нәрсе дүниеде көп. Бәрінің пайдасы көрініп, білініп тұрады. Кейбірінің пайдасы анық білінбейді дейді. Абай шығармаларында да анық байқалмай тұрған астарлы ұғым мен түсінік көп. Біз оның туындыларының тереңіне әлі толық бойлап үлгерген жоқпыз. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Облыс орталығындағы дүкендерден бір реттік полиэтилен пакеттер алынып тасталуы мүмкін. Бұл талдықорғандық ерікті Никита Швединнің қолға алған жобасы. Ол кәсіпкерлерге күнделіктегі қолданыстағы қоқыс пакетін қағазға ауыстыруға кеңес береді. Алдағы уақытта сауда орындарын тегін экологиялық қаптармен қамтамасыз етпек. Бұл идея бүгінде бірнеше тұтынушы тарапынан қолдау тауып отыр. Полиэтилен пакеттерін қағазға ауыстыру ойы талдықорғандық Никита Швединге бір жыл бұрын келіпті. Алайда бұл жобаны іске асыруға осы көктемде ғана бел буған. Жастың бастамасын алғашқы болып қолдаған кәсіпкерлердің бірі Светлана Друзина. Дүкен иесінің айтуынша, жобаның экологиялық пайдасы көп. Сейчас уже люди привыкли. Қазір көбіне адамдар қағаз пакеттер сұрайды. Бұған қоса біз бұл экологиялық таза материал екенін айтамыз. Мысалы, апта сайын бізге 200 пакет келсе, осыншасы осы уақыт ішінде кетіп жатады. Біз жарнама жасап, көпшілікке ескерткіміз келеді. Сатушылардан экопакеттерді сұраған жөн. Никита Шведин кәсіпкерлер сатушыларға және әрбір тұтынушыға полиэтилен орнына экологиялық қаптаманы ұсынуды сұрайды. Егерде тұрғындар дүкенде қағаз пакетінің барын білсе, өздері ақ жасанды материалдан бас тартады дейді. Қазіргі таңда ерікті экологиялық қаптаманы 20 дүкенге ұсынды. Әрбір сауда орнын қамту үшін Никита әр ай сайын Алматыдан 10 000 қағаз пакетке тапсырыс береді.
спонсоров у нас нет, у нас бізде демеушілер жоқ. Барлық өтемақылар пакеттердегі жарнама есебінен келеді. Осының арқасында біз экологиялық таза пакеттерді басып шығара аламыз. Никитаның айтуынша, жобаны қолдаған кәсіпкерлер көрсеткіші ай сайын артып келеді. Түсірілім барысында тағы да бір дүкен иесі полиэтиленнен бас тартты. Ұлан Белдеубаев волонтердің бастамасы тек қана қоршаған ортаға ғана емес, бизнес үшін де берер пайдасы көп екенін айтады. Раньше привозили как-то и потом уже. Бұрындары осындай пакеттерді әкеліп тұратын, одан кейін мүлдем тоқтатты. Неге екенін білмеймін, жарнама болмады ма? Барлығына енді еко қаптамаларды алуға кеңес беріп жүремін. Бұл тұрып жатқан жерімізді, яғни ғаламшарды қорғауға қосар үлкен үлес деп ойлаймын. Қағаз пакет 1 мен 3 ай аралығында ыдырайды. Ал пластик қалдығынан жасалған салафандар үшін 100 жылға жет. Оның үстіне 3 келіден артық затты көтере алмайды. Қоршаған ортаны зиянды қалдықтардан қорғауға жет. Осы ретте Никита болашақта қағаз пакеттерді алуды 2 есеге көбейтпек. Мұнан бөлек ерікті кез келген салмақты көтеретін экоқаптарды ойлап таппақ. Амина Құдайберген, Ануар Амангелдинов, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Сіздеріңізбен эфирге қауышамыз. Аман сау болыңыздар.